Өзгеде ақпараттармен жалғастырсақ, Шымкентте бір емес бірнеше кәсіп иесі бизнеске арналған жер телімінің нысаналы мақсатын ауыстыра алмай отыр. Олай болуына басты себеп ғимарат орналасқан жерлердің қызылсызыққа еніп кетуі. Кәсіпкерлердің айтуынша, қаланың 2018 жылғы бас жоспарына сәйкес шаһардағы бірнеше көше бойындағы жерлер сондай санатқа енген. Атап айтқанда, Тәукехан Рысқұлов даңғылдарының бойы себебі жоспар бойынша аталған көшелер 60 метрге кеңейтілуі керек. Осы мәселе қалалық кәсіпкерлер палатасының құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық комитетінде қаралды. Қалалық кәсіпкерлер палатасында қазір Тәукеған даңғылының бойындағы коммерциялық нысан қожайындарының бірнеше арызы қаралуда. Көбі өздеріне тиесілі жердің табан астында қызылсызыққа еніп кеткеніне келіспейді. Тіпті не үшін олай болғанын түсінбей жүргендер де бар. Өйткені аталған аумақтағы бизнес өкілдерінде тиісті құжаттың барлығы бар. Қызылсызыққа енді деген хабарлама кәсіпкерлікті ары қарай дамытуға қол байлау болып отыр. Здесь большой вопрос. Вот красная линия, я понимаю, это легко, архитектура взяла просто. Бұл жерде үлкен мәселе бар. Сәулет құрылыс және архитектура мекемесіне қызылсызықта деп көрсету салу оңай шығар. Бірақ мұндағы азаматтарды да ойлау керек. Себебі көше бойындағы аумақтың барлығы қызылсызықта деп есептелген соң ешкім өз ісін дамыта алмай отыр. Негізінде бұл мәселе қаланың бас жоспары қайта қаралған соң пайда болған. Өйткені 2018 жылғы жобаға сәйкес шаһардағы ірі көшелер кеңейтілуі тиіс еді. Соның ішінде Тәукеған даңғылы да бар. Бірақ көше қаншалықты кеңейтілгенімен кәсіпкерлікке кедергі келмеуі керек. Осылай деген қала әкімінің орынбасары бұл мәселенің алдағы уақытта қайта қаралатынын мәлімдеді. Бұл мәселе бізде көтерілген, қазір қайта қаралып жатыр. Келешекте сіздермен міндетті түрде тағы талқылаймыз. Бірінші кезекте тиісті басқармалармен қаланың даму концепциясына сай ма, соны көреміз. Сосын осында тағы жиналамыз. Комитет отырысының күн тәртібінде қызылсызықтағы кәсіпкерлік нысандар мәселесінен бөлек қаланың инженерлік жүйелерін жақсарту мәселесі де айтылды. Ол бойынша қала әкімінің орынбасары баяндама жасап, жиналғандарды атқарылатын жұмыстармен таныстырды. Мақсұт Жарылқасын, Әли Мәлік, Гүлмар Жамалдадос, жаңалықтар.